Бүгінде әйелдер қауымы отбасының ұйтқысы болып қана қоймай, ел дамуына үлес қосып жүр. Өңірде 91 мыңнан астам шағын және орта бизнес субъекті тіркелсе, оның 48%-ға жуығын әйелдер басқарып отыр. Олардың көбі қызмет көрсету саласын таңдаған. Әйелдер қауымы билік пен бизнесте, ғылым мен мәдениетте ерекше қабілетімен танылып келеді. Сондықтан да қоғам өмірін әйел еңбегінсіз елестету мүмкін емес. Көбіне көтерме және бөлшек сауда саласында олардың кәсібилігі танылып жүр. Бизнеске бет бұрғандары мемлекет тарапынан ерекше қолдау тапты. Осыға жуық бізде товар өндірушілеріміз бар. Үлкен-үлкен заводтарымыз, орта заводтарымыз, мекемелеріміз осы жергілікті өнім шығаратын түсінде. Соның ішінде бізде екі әйел адам Қазақстанда осының қызметтерін бастап, жұмысын атқаруда. Мемлекеттік бағдарламаларда басым бөлігі әйел адамдар немесе ер адам деп айтуға ондай тура келмейді. Бізде әйел адамдар болсын, ер адамдар болсын, барлығы сол мемлекеттік бағдарламаға белсенді қатысуда. Ауылымын аты болсын, жас отбасы болсын бағдарламасы сол. Бізде ер адамдар болсын, әйел адамдар болсын тегін қатысуда. Кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба шеңберінде былтыр 1637 жоба қолдау тапқан. Оның ішінде әйелдер үлесі 952 жобаны субсидиялаған жобаларымыз. Оның ішінде 465 жобамыз және 45% ол біздің әйел кәсіпкерлерімен алынған. Сонымен қатарында біздің атамекен кәсіпкерлік палатасы бар, сол жақта кәсіпкерлерге кеңес беру орталығы бар, сол жақта енді 67% жалпы әйел адамдар жүгінген. Кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы да қолдау көрсетіп келеді. Былтыр 485 бизнес иесіне түрлі кеңес беріліп, бағыт-бағдар көрсетілді. Бұл жұмыс өңірде әрі қарай жалғаса бермек. Мирай Сатай, Ботагөз Айтжанова, Жанат Ілсагиев, Ақтөбе телеарнасы.